Сәлеметсіздер ме? Видеоны көрмес алдын арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Қалай мәнерлеп оқуға болады? Бес тәсіл жайлы айтатын боламыз. Бірінші тәсіл – интонацияны дұрыс пайдалану. Сұраулы сөйлемдерді көтеріңкі дауыспен аяқта. Лепті сөйлемдерде эмоцияны айқын көрсет. Хабарлы сөйлемдерді ойға қонымды, түсінікті айт. Интонацияны дұрыс пайдалану арқылы мәнерлеп сөйлей аламыз. Сұраулы сөйлемдерде көтеріңкі дауыспен аяқтау керек, лепті сөйлемдерде эмоцияны айқын көрсету керек. Мысалы, «Бүгін мен сондай қуаныштымын». «Бүгін мен сондай қуаныштымын» – бұл жерде айқын көрсетіліп тұр. Екіншісі – темп пен екпінді реттеу. Маңызды сөздерге ерекше екпін түсіріп, баяу немесе жылдам оқуды мәтін мазмұнына қарай сәйкестендіру. Мысалы, «О, тәңірім, неткен жан едің?» Бұл жерде «О, тәңірім, неткен жан едің, жүрегің еттен бе, әлде қоладан ба?» деген сөзді алатын, сөйлемді алатын болсақ, «О, тәңірім» дегенде, яғни осы екпін ерекше түсіп тұр. Осы арқылы мәнерлеп сөйлей аламыз, яғни темп пен екпінді реттеу. Мысалы, бір нәрсені оқып жатқан кезде екпінді дұрыс түсіре білу керек. Яғни, мысалы, «Бүгін балалар сабаққа бара жатыр. Ертең екінші күн. Бүгін мен кеш келдім». Бұл жерде екпіннің реттелуі болып жатыр. Мәтіннің мазмұнына қарай сәйкестендіру керек, яғни осы баяу немесе жылдам оқуды мәтіннің мазмұнына қарай сәйкестендіру. Мәтінде көбінесе баяу және жаяу, жай болып келеді. Үшіншісі – дыбыстау мен артикуланы дамыту. Әріптер мен сөздерді анық, түсінікті айту үшін тіл жаттығуларын жасау және айна алдында оқу. Айна алдында оқысақ, айнада осы өзімізге сенімділігіміз артады және де дыбыстау сөздеріміз жақсы болады, яғни өз өзімізді дамытамыз, яғни дыбыстау мен артикуланы дамытамыз. Әріптер мен сөздерді анық айту үшін жаттығу істеу керекпіз, яғни аузымызға жаттығу істейміз, яғни тілдерімізге. Мысалы, анық, қанық деген сияқты сөздерде қны ерекше жеткізе білу керек, яғни анық жеткізе білу керек. Сол себепті айнаның алдында өзімізді жаттықтырсақ, жаттығу істесек, өте керемет болады. Осылай арқылы мәнерлеп сөйлей аламыз. Мысалы, айнаның алдында тұрып, өзіміздің тілімізді жаттықтырамыз. Тілді жаттықтыру үшін осы көптеген